Елордада қала күні қарсаңында құтқарушылар саябағы ашылды. Демалыс орнында қызмет көрсету кезінде қаза болған құтқарушыларға арнап ескерткіш те қойылды. Саябақтың балаларға және ересектерге арналған екі бөлігі бар. Сондай-ақ мұнда әскерилерге оқу-жаттығу жұмыстарын жүргізуге де қолайлы жағдай жасалған. Дань уважения тем людям, которые отдали свою жизнь во имя спасения других людей. Мына ескерткіш өз өмірін аямай, өзгеге өмір сыйлаған әріптестерімізге арналады. Енді осы саябақта құтқарушылардың ант қабылдау, спорттық жаттығулар секілді шаралары өтетін болады. Құрмет тақтасына үздік құтқарушылардың фотосын қоямыз. Ұрпақтарыңыз мақтанып жүреді. Тәуелсіздік алған жылдардан бері осы саланың 54 қызметкері қаза тауыпты. Солардың бірі Руслан Кәкішев. Ол 2010 жылы өрт сөндіру кезінде жанын құрбан еткен. Құтқарушыларға арнап қойылған ескерткіш басына Русланның туыстары мен артында қалған егіз қызы келді. Ал ұлы әке жолын қуып, қазір құтқарушы болып Шығыс Қазақстанда қызмет атқарады. Осы қызмет жасап жүрген өрт сөндіру кезінде үлкен мемлекетке арналған мемлекеттің мүлкін қорғаймын деп, сондағы адамның өмірін қорғап қаламын деп ерлікпен қаза тапты. Біз үшін ол үлкен қатты қайғы болды, күтпеген қайғы болды. 40 жасқа толар шағында қыршындай қайтыс болды.